Алдағы 5-10 жылда адамның тікелей араласуын қажет ететін мамандықтар айтарлықтай азаяды. Сарапшылардың айтуынша, қазір ақпараттық технологиялар қарқынды дамы жатыр. Сондықтан болашақта адам атқаратын қызмет түрлері техникаға жүктелуі мүмкін. Осы және жаңа адам әлеммен байланысты өзге де мәселелер Астана экономикалық форумында талқыланады. Айта кетейік, жиында барлығы 11 тақырып қаузалады. Ал қандай мамандықтардың жойылудың алдында тұрғанын жаңалықтардың қорытынды шығарылымынан көре аласыздар. Қазіргі кезде мынау цифрлық технологияға байланысты мамандықтардың білім беру жүйесінің өте тез қарқынмен өзгеріп жатқаны соншалық 2030 жылға дейін әртүрлі мамандықтарға үлкен өзгерістер енуі мүмкін. Бұл бірінші. Екінші, қазір болашақта қажетті мамандықтардың тіпті 85%-ға дейінгі бөлігі әлі күнге дейін белгісіз, қандай мамандықтар пайда керек болуы мүмкін екендігі.